Арма патша көңіл көрермен, қайырлы күн жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде таңдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Сәрсенбінің сәтті күні көңіліңізді жадыратсын. Бүгін жоспарларыңыз оң шешімін тапсын деп тілек білдіргіміз келеді. Ал біз кезекті әнші жу айдарына берсек, арнадан алыстамаңыздар. Мейлі жүгір, мейлі қал, мейлі шарша, мейлі тал, мейлі жарыс, мейлі қу, ақыт үшін бәрі бұл. Орлап жатыр жастығымның әр сәтін, сыйлап жатыр бақыт толы қанша күн. Уақыт тәнімді жұлмалап жейді, сағат тілі мен сан тілін дейді. Жел болып қағып, аяз болып қарып сөйлейді. Уақыт жанымды жолмалап жейді, алса алған қайтып бермейді. Сәуле боп шағып, дауыл боп соғып сөйлейді. Қаланы қолаған қолатпайтын ем, адамды жылаған жылатпайтын ем. Қолымнан келсе кет, уақыт сенің тіліңді тоқтататын ем. Кінәсіздім көжасын жоқтататын ем. Қолымнан келсе білінбейді, уақыттың бар жоғы біздерге байқалып сезілмейді. Қисаймайды, түзілмейді, дәуірі өткенде ғана тек бәрі безілдейді. Мейлі жүгір, мейлі қал, мейлі шарша, мейлі тал, мейлі жарас, мейлі қу, уақыт үшін бәрі бұл. Орлап жатыр жастығымның әр сәтін, сыйлап жатыр бақыт толы қанша күн. Уақыт тәніңді жолмалап жейді, сағат тілі мен сан тілін дейді. Жел болып қағып, аяз боп қарып сөйлейді. Уақыт жаныңды жолмалап жейді, алса алған қайтып бермейді. Сәуле боп шағып, дауыл боп соғып сөйлейді. Қаламы қолағы қолатпайтын деп, адамды жылаған жылатпайтын ем. Қолымнан келсе кет, уақыт сенің тіліңді тоқтататын ем. Кінәсіздің көжасын жоқтататын ем. Биыл Қазақстан полициясының құрылғанына 30 жыл. Елдегі тыныштық пен тұрақтылықты сақтап, беріктікті нығайту мақсатында қызмет етіп жүрген бүгінгі күннің батырлары қоғам тыныштығын сақтауда әрқашан өз үлестерін қосуда. Бүгін студиямызға да өз қызметтерін абыроймен атқарып жүрген тәртіп сақшылары келіп отыр. Ендіше студиямызға келген
құрметті меймандармен сіздерді жақынырақ таныстыра өтейін. Полиция капитаны Кенесов Ақболат Темірғалиұлы, Батыс Қазақстан облысы мамандандырылған күзет қызметі басқармасының кадр саясаты бөлімінің бастығы. Сонымен қатар студиямызға полиция капитаны Жұматова Гүлназ Жәнібекқызы келіп отыр. Бірінші полиция батальонының аға инспектор-психологы. Сонымен қатар полиция аға сержанты Жұматов Ирулан Амангелді ұлы, бірінші полиция батальонының полицейі. Құрметті студия қонақтары, Күншуақ бағдарламасына қош келдіңіздер. Енді жаңаған айтып жатырмыз, Қазақстан полициясының 30 жылдығына, 30 жылдығы толып атыр бұйыл деп. Енді осы атаулы күнге орай, атаулы мерекеге орай, біздің өңірде қандай шаралар ұйымдастырылуда? Жалпы сіздер де белсенді атсалысатын шығарсыздар, иә? Ең алдымен саламатсыздар ма? Ең алдымен біздің әріптестерімізді, өзіміздің полиция қызметкерлерін, Қазақстан полициясының 30 жылдығына толай мерекелерімен құттықтаймын. Енді полиция қызметкерлерін ең алдымен отбасыларын амандық, дендері сау болып, осы тек қызметте жұмыстарын жоғары жетістікке жете берсін әріптестеріме тілейтінім. Жаңа сіз айтып өткенде біздің Қазақстан полициясының 30 жылдығына орай үлкен мереке іс-шарасы ұйымдастырылатыр. 23 маусым күні кешкі сағат 6-да Атамекен өнер ордасының алдында үлкен концерттік іс-шарасы болады. Сол іс-шараға полиция департаментін бірігіп, біздің Батыс Қазақстан облысы мамандандырылған күзет қызмет басқармасының қызметкері бірігіп, үлкен концерттік іс-шарамыз бар. Соны бұйырса өткіземіз. Негізі енді 23 маусым күні ғой Қазақстан, полиция қызметкерлер күні тойланады. Десекте сіздерге мереке қазірден ақ сезіліп жатқан шығар, құттықтап, сонымен қатар мерекелік әртүрлі дайындықтар болып жатырған шығар. Жалпы өзіңіздің әсерлеріңізбен бөлісе кетсеңіздер, бұл мерекенің сіз үшін мән мағынасы қандай? Мерекенің мән мағынасы бұл жаңағы біздің төл мерекеміз болғандықтан эмоциялық сезімдер өте көп. Себебі бір 5-6 жыл емес, 30 жыл өзіміз мақтан етем, өзім полиция қызметкері болып, осы мейрамды жаңағы тойлайтынымызға. Жақсы. Сізде бір осы кермет мерекелік шарада өзіңізде бір атсалсасы, я? Қай қырыңыздан көрсетесіз осы мерекеде? Саламатсыздар ма? Енді Алла осыса, ертең Қазақстан полициясына 30 жыл, 23 маусымда, ертең кешкі сағат 6-да өнер көрсетеміз, өлең айтамыз. Мен өзім сап пен тәсілдер көрсетеміз, дефиле. Сол жағынан дайындалып жатырмыз. Жақсы. Енді сіздер өздеріңізде вокалдық ансамбльде бар ғой? Жалпы жаңа қосып өтейін Ерлан Амангелдінің сөзіне. Жаңа айтып отырық қой, полиция департаментін бірігіп іс-шара ұйымдастырып атырық деп. Яғни ол іс-шарада біздің Батыс Қазақстан облысы мамандандырылған күзет қызмет басқармасының 2016 жылы вокалдық аспаптар ансамблін құрған болатынбыз. Яғни полиция қызметкерлерінен сол аспаптар ансамблі өнер көрсететін боламыз. Өзіміздің өлеңдеріміз бар. Күзет полициясы деген әніміз бар. Біздің республика бойынша біздің гимн әнұран десек те болады күзет полициясының. Сөзін жазған өзіміздің қызметкеріміз, қазір уақытта ардагер, Сағынып Нұрболат Тілекқабылұлы деген кісі сөзін жазған. Әнін жазған осы жергілікті композиторымыз Думан Байтілеуов ағамыз жазып берген болатын бізге осы ансамбльге арнап. Әнұран ғой жалпы. Қазір әнұран секілді қазір біз қай кезде мерекелік іс-шарада осы әнді міндетті түрде орындаймыз. Сол әнді ертең іс-шарада орындайтын боламыз. Және де жаңа өзіміздің күзет басқармасының қызметкерлерінен құралған құрмет қарауылы бар. Жаңа Ерлан Амангелдіұлы сол қарауылдың мүшесі. Яғни жалпы айтқанда дефиле дейді ғой. Президентті күзететін ұлттық ұлан әскери бөлім бар ғой, соларды көрсетеді. Калашник автоматының қаруларын
өнер көрсетті, айналдырып, қалын істейтін ертен келсеңіздер көресіздер. Қызық болады дейсі ғой. Сол өнерді ертен тамашалайтын, көрсетін боламыз, тамашалайтын боларсыздар ертен. Өте жақсы. Енді мерекелік шара жөнде керемет ақпарат беріп жатырсыздар. Енді өздеріңіз жөнде де мағлұмат ести отырсақ, жалпы бұл салаға қалай келдіңіздер, қызмет еткендеріңізге қанша жыл болды? Жалпы полиция қызметкері болам, осылай елді қорғаймын, елдің қорғаны болам деген бір бала кезгі арман болды ма? Әлде себепкер болған жан бар ма? Енді өзіме келетін болсам, бала кезімнен арманында әр ер азаматта арманы болу керек қой. Иә. Енді бала кезімде өзім армандадым, но әскери шенде болуға ондай қызығатын едім. Сол арманды жүзеге асырып, қазір осы ішкі істер органдарында 14 жыл болды. 15 жыл толады осы келесі жылы. 14 жылы болып қалды қызмет атқарып жатқаныма. Енді 2008 жылы осы қызметке орналастым. Сол күзет басқармасында сол күзет басқармасын бастадым. И соның әлі 14 жылдан бері қызмет атқарып келе жатырмын. Енді басында келгендер Ерлан Амангелді сияқтылап, өзіміздің әріптестеріміз сержанттың құрамынан бастадым өзім. Сержант болдым, сосын взвод командирінің көмекшісі болдым. Одан асқалы тылдық қамтамасыз ету бөлімінің артек қаруландыру қоймасының меңгерушісі болдым. Сосын жаңа полиция батальонының старшинасы болдым. Қазірімді кадр саясаты бөлімінің бастығы лауазымына айтқанда баспалдақтан өтіп келдім осы лауазымға дейін. Қазір тікелей негізгі қызметіңіз қандай? Қазір негізгі тікелей қызметім ең алдымен бізде мына жеке құрамды штаттық санды жасақтау. Мысалы полиция қызметкерлеріне ер азаматтарды жұмысқа орналастыру, тарту соларды. Көп деген салалар болады кадр бөлімінде. Оның дейтін жеке құрамның тәрбиесіне, тұлғалық тәрбие жұмыстарына қараймыз. Сол кісілердің терең зерттейміз тәрбиелеріне сол. Негізгі міндетіміз енді полиция қызметкерлерін жұмысқа орналастырып, соларды жасақтап, сол кісілерді оқытып, өзімізге алған білімізді сол кісілерге беріп, үйретіп отыру енді біздің міндет енді. Енді бізде осы Күншуақ бағдарламасында әр саланың мамандары келеді ғой. Сол кезде олар айтып жатады, осы салаға келуіме белгілі бір адам себепкер болды. Немесе ұстаздарын айтады оқушы кезіндегі. Сіздің осы қазіргі таңда осы полиция қызметкері болуыңызға себепкер болған жан бар деп айта алар ма едіңіз? Бір үлгі аларлықтай. Бар. Өзімнің әкемнің туған інісі Салауат деген ағам бар. Сол кісі кішкентезімді айтатын маған, сені мен әскери қызметкер қылам деп. Негізі ол кісінің арманы айтады осыңын, мені негізі военныйды, әскери неге. Әскери оқуға түсіріп, сол уақытқа істегісі келді. Ол кісі өзі дейтін әскери міндетін десантский войскада болды. Десантта әскери бөлімде болды. Шатыспасам Германияда болды ол кісі. 1987-89-да болған бұлар ол кісі. Сол кісілердің, сол кісінің альбомынан, әскери альбомын қарап отқанда қызығатын едім, мен де осындай боламын деп. Онда әскери болған жоқ, полиция қызметкері болдым. Жақсы. Енді бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қымбат көрермен, біз тыңдап отырмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма? Күншуақ ба? Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, айта беріңіз. Қайырлы күн. Күншуақ енді жақсы бағдарлама, өзімізде қатысып жүрдік. Бүгін мына полиция қызметкерлері, балдарымыз ғой, енді мен зейнеткер адаммын. Мерекелерімен құттықтайын деп едім. Тамаша. Бұл өзі бір жақсы ат бермейтін, сондай бір жұмыс қой, бір халыққа жақындап жүрген, осылай халық үшін қызмет етіп жүрген балдар жайлы естіп жатамыз. Біреулерді судан, біреулерді оттан құтқарып атады. Бірақ соның бәрін кейде бір білмей қалатын әдеттеріміз бар ғой, бір қазақшылығымыз бар. Бұлар үшін де бір ана қалжа жеген болар кезінде, бұл да бір қазақтың балдары, біреудің балдары.
атанасы бар. Сондықтан да бұлар да мерекелері менен жақсылап өткізіп мерекелерін қалық үшін қызмет ете берсін деген бір тілек айтқым келеді осы балдарға. Көп-көп рахмет сізге. Мен Сағынтай Бейсенғалиев деген Ақжайық ауданынан ақын ағаларыңмын бір. Ал балдардың мерекесімен. Өте жақсы. Хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Аман болыңыз. Осылайша өздерінің ақжарма тілектерін арнап жатыр. Енді сіз туралы да ақпарат білейік. Өзіңіз жөнінде айта кетіңіз. Мен осы мекеменің бірінші полиция батальон аға инспектор психолог боламын. Есімім Жұматова Гүлнар Жәнібековна. Осы мекемеде 2015 жылдан бастап қызмет атқарамын. 7 жыл болды. Осы мамыр айында жаңағы Ақпулат Темірғалиев сияқты жаңағы этаптар болған жоқ, бірақ сол жаңағы лауазымда отырғаныма 7 жыл болды. Бір жаңа полиция батальон аға инспектор психологы болып. Енді ішкі істер органдарының қызметкері болуға себепкер өзім. Өзім бала кезімнен арманым болды. 11-ші жаңағы сынып бітірген кезде ата әжем қарсы болды. Жаңағы академияға. Балаға тән емес деген ғой. Иә, тән емес, басқа қалаға баруға қарсы болғасын. Мен Махамбет Өтемісов атындағы университетке педагог психология мамандығы бойынша оқуға түстім. 4 жыл оқып бітірер кезде айттым, бірақ мен бәрібір ішкі істер орган қызметкерін психологы болсам да жаңағы форма киіп шен тағам деп. Жаңағы бұл атама бір айтқан өзімнің сертім болды. Арманымды орындадым. Қазіргі уақытта енді форма киіп шен тақтым. Өзімнің жаңағы алға қойған мақсаттарын бәрін орындап осы ішкі істер орган жаңа қызметкерлерінің психологы болып қызмет атқарам. Қазіргі таңда психологсыз ғой, аға инспектор психолог. Негізгі қызметтеріңіз қандай? Негізгі қызметіміз тікелей жеке құрам қызметкерлерімен жұмыс жасау, олардың көңіл күйлерін тексеру, мінездегі тұрақсыздық, тұрақты деңгейлерін қарау, бағалау, бақылау, көмек керек болған жағдайда көмектесу. Енді қызмет те болғасын әртүрлі жағдайлар болып тұрады ғой. Әрине. Сол кезде жаңағы дер кезінде қабылдап, қарап, тексеріп, жаңағы қорытындылау. Көмек көрсету мақсатында. Міндет. Енді осы салаға келуіңізге шындығында бір бойыңыздағы қайсарлық себеп болған сияқты, иә? Иә. Айтқаныңыздан қайтпай, бәрібір осы мамандыққа келдіңіз. Бәрібір осы мамандық. Тамаша. Сіз жөнінде де ақпарат іздейік. Ішкі істер органдарының саласына 2015 жылы қараша айынан бастап қызмет атқарып келем. 7 жылға жақын болып қалды. Себепкері болған өзімнің атам, Ұлы Отан соғысының ардагері. Соғыста майданға қатысты. Одан соң әкем, ішкі істер органының зейнеткері. 25 жыл атқарып, кішкентайымыздан осы форманы көріп, отанға деген сүйіспеншілігіміз, патриоттық сезіміміз, елге қызмет етейін деген сондай жағдаймен сол көріп, сол жұмысқа орналастық. Осы салада қазір қызмет атқарып келеміз. Қанша жыл болды? 7 жыл болды. 7 жыл болды, иә? 7 жыл болды. Сонымен қатар сіз полиция қызметкері болам деген арманыңызды орындап қана қоймай, осы полиция қызметкерлері топтасқан бір отбасыға келін болып отырсыз ғой. Сіздер ерлі зайыптысыздар, иә? Жалпы таныстық қалай болды? Сіздердің бір осылай жұп болуларыңызға бір бұл мамандықтың бір өзінің септігі тиді ме? Біз негізі 2012 жылы танысқанбыз. Иә. Бірақ 2015 жылы жаңа госпитальда бірге медкомиссия өттік. Сосын 2016 жылы тамыз айында отбасын құрдық. Қазіргі уақытта қызымыз бар, 5 жасар Дильназ есімі. Тамаша. Енді жалпы сіздің өзіңізде де бір мақсат болған жоқ па? Менің де бір жолдасым полиция қызметкері болу керек, осы мамандықтың иесі болу керек деген. Ондай енді болған жоқ. Шыны керек. Бірақ жаңағы енді өмірдің қалай айтсам болады. Тағдыр десек те болады. Тағдырға балауға болады, иә? Тамаша. Ал өзіңіз қалай жалпы отбасыда да бірге жүріп, қызметте де бірге жүріп қиындық тудырмай ма сіз үшін? Қиындық тудырмайды. Енді жұмысымен үйде әр адам өз отбасы. Жұмыста әріптессіздер. Жұмыста, иә, жұмыста жұмысымен әріптес боламыз.
үйге келгеннен кейін енді әр отбасы да енді ерлі-зайыпты сияқты өзіміз. Қиыншылық жоқ ондай. Жақсы. Енді жалпы сіздерде ортада ұжымда тағы да ерлі-зайыптылар бар ма осындай? Бар бізде. 3-4 отбасы бар сияқты бізде. 4 қызметтер бар. Қазіргі уақытта енді ол ерлі-зайыптылар қазір жолдастары жаңа бала күтімі демалысында сондай уақыттарда жүрді. Енді алдағы уақытта тағы да осындай іс-шара болса, олар кісілер де келіп қатысып, өздерінің ойларын жеткізер енді. Жалпы мына біздің қызметкерлер арасында отбасы құрған қызметкерлер өте тәртіпті, ұқыпты. Енді ерлі-зайыптылар үшін отбасылық мәселелер жұмыста өзінің әсерін тигізбейді дейсіз ғой? Жоқ, тигізбейді. Жаңа айтып отыр ғой, Гүлна Жәнібекқызы айтып отыр, қызметкерлердің психологиялық несін қараймыз, зерттейміз деп. Оны қызметкерлер осы отбасыларын үлгі алуға да болады. Енді қалай айтсам екен, бізге өзімізге де жақсы да ерлі-зайыптылар бір жерде жұмыс істегендері, түсінушіліктері жақсы болады. Мысалы кейбірде болады, дабыл сигналын көтереді, тревога көтереді, мысалы түн демейді, күндіз демейді, мысалы түсінеді дейсіз. Иә, түсінеді, бірін түсінеді, бірге жүреді, жақсы болады. Кейбірінде отбасыларында ондай кездік көрген жоқ біздің қызметкерлердің арасында. Жақсы. Енді қазір полиция қызметкерлеріне көптеген міндеттер жүктеліп жатыр ғой, соңғы қоғамда болған дүниелерге де байланысты, әртүрлі оқиғаларға байланысты. Жалпы сіздердің көзқарастарыңызда үлгілі полиция қызметкері қандай болу керек? Ең алдымен үлгілі полиция қызметкері мына біздің мемлекетіміздің берген нысандық киім үлгісін ұқып та сақтай білу керек. Оның өзі үлкен жауапкершілік. Жауапкершілік. Сыртқы келбеттерін дұрыстау керек адам баласы. Әр адам өзін сыйлай білген адам, ол жаңа өзіне сенім тапсырылған қызметіне, жаңа нысандық киім үлгісіне мұқият қарайды деген ойда. Сонымен қатар қоғам тыныштығы да маңызды. Қоғам тыныштығы да маңызды, ол бірінші кезекте. Енді қазіргі уақытта біздердің қызметіміз, мысалы жол патрульдік полиция қызметкерлері жол қозғалысына жауапкершілік беретін болса, а біздің мамандарған күзет қызмет басқармасы мемлекеттік тізіммен бекітілген, мемлекеттік қаулысымен бекітілген, мемлекеттік маңызды бар күзететін объектілерді, яғни ғимараттарды, мемлекеттік ғимараттарын, солардың тыныштығын, қоғамдық орталарын, соларын қарап отырамыз. Мысалы дейтін жаңағыдай сот бөліміне кісі көп келеді ғой, мысалы әртүрлі мәселелермен келеді кісілер, прокуратураға, әкімшіліктерге. Сол жерде мысалы қызметкерлер ана жерде шу шығармай, соларды түсіндіріп, жұмыстарын жүргізіп, шамай келгенше тәртіпті сақтау. Сол. Жақсы. Қосып кетейін жаңағы психологиялық жағынан қызметкер қандай болу керек? Мысалы ішкі істер орган жауапкершілігі жоғары, патриоттық сезімі бар, батыл, тік мінезді болу керек. Жаңа қандай қиын жағдай болмасын, өзін жаңа тік ұстап, тұрақты жаңағы мінез құлық болу керек бірінші орында. Жақсы. Сізде өз ойыңызды айта отырыңыз осы тұрғыда. Біріншіден енді қоғамның қауіпсіздігі, елге деген, туған жерге деген мына патриоттық сезім, отанға деген осы жұмысқа атқарып келгеннен кейін енді үлкен жауапкершілік қоғамда жүргенде де әр жағдай болады ғой. Соған қылмыс болады, ұрлық болады, біз көшеде жүреміз ғой көбінесе. Сондай жағдайлар болған кезде алдын алуға әрқашанда дайын болу керек. Содан соң уже іш киім, физикалық, моральдық тұрғыда да дайын болу керек. Қай жағынан да дайын болу керек қой полиция қызметкерлері. Қызметтен тыс уақытта да. Қызметтен тыс уақытта да. Бір енді адам болғаннан кейін әртүрлі мәселелер болып тұрады. Өзінің жеке басында да отбасылық мәселелер де қызметті мүлдем араластырмау керек, иә? Иә. Ол міндетті түрде. Қызметтен бөлек, ол уже бөлек болады. Иә. Отбасылық, ол отбасылық,
қызметтегі қарап қатмас. Қызметте белгілі бір сізге қойылатын талап бар, сол талапты орындау, бағыну міндет. Кейде бір осы салаға келгендеріңізге бір өкініп қалатын сәттер болмай ма? Жоқ. Болған жоқ. Сенді жауап бердіңіз ғой. Жоқ. Жоқ. Болған жоқ. Жақсы. Енді құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бүгінгі бізде Күншуақ бағдарламасында қонақта полиция қызметкерлері келіп отыр. Осы жандарға қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген 8700-028-58-69 нөміріне өздеріңіздің сауалдарыңызды немесе ақ тілегіңізді жолдасаңыз болады. Біз сіздердің хаттарыңызды асыға күтеміз. Сонымен қатар тағы да еске салатын жайт, 24 маусым күні сағат 19:00-де Атамекен өнер ордасында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, танымал әнші Нұрлан Өнербаевтың «Айтылмаған бір әнім бар» атты керемет шығармашылық кеші өтпек. Сол шығармашылық кешіне жеке ән кешіне бәріңізді шақырамыз. Енді Нұрлан ағамыздың ән білмейтін халық қазақ кемде кем. Ендіше келесі кезекте әнді Нұрлан ағамыздың шығармашылығынан берсек, арнадан алыстамаңыздар. Сағындым сені, сағымды беледер. Көк орай шалған, қоғалы көлдер. Жайқалған көгім, жазира далам. Алыстан аңса. Сені туған жер. Жағасы жайлау, даласы көркем, аспаны сөлекем. Жайқалған көгім, жазира далам. Алыстан аңсап келемін. Айналды мелім, аяулым менің. Сағындым сен. Жайқалған
Қадірменді көрермен, тікелей эфирде таңдық сазды күншуақ бағдарламасы біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді полицияның қызметі жөнінде, жалпы өздеріңіздің жеке өмірлеріңіз жөнінде де керемет мағлұматтармен бөлісіп жатырсыздар. Енді жалпы полиция қызметкері болғандықтан күнделікті қызмет барысында әртүрлі оқиғалар болып тұрады. Оқыс оқиғалар, жалпы қайғылы жағдайлар да жиі кездеседі ғой. Жалпы өздеріңіздің басыңыздан өткен бір ерлік көрсеткен оқиғалар болса, немесе ұжымдастарыңыздың басынан өткен бір оқиғалар болса, бөлісе отырсаңыздар. Көпшілігі білмей жатады. Көне полиция қызметкерлерінің насихаты аз болып жатады ғой шындығында. Ерлік көрсетіп жатқандардың есімдері ұлықталмай жатады кей уақытта. Айта кетсеңіздер. 2019 жылы қызмет атқарып тұрған кезімде Шаған су қоймасы бекетінде, мына қалаға кіріп жатқанда білесіздер, өздеріңіз білетіндей, Махамбет пен Есатайдың сол мостыдан кіргенде біздің бекет бар, сол кезде біздің қызметкерлер қызмет атқарады. Сол 2019 жылы күндізгі кезекшілікте тұрған кезде, өзіміз сағат сайын айналып қарап тұрамыз. Жолдан өтіп жатады, жаяу жүргіншілер, біздер сол қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз сол объектте тұрып. Сағат әбетке жақын 11-лер шамасында бір қыз бала мостыдан өтеді. Мостыдан өтіп, мен сыртқа шығып қарап тұрдым. Сосын мен айтқанша болған жоқ, секіріп кетті судан. Өз-өзіне қол жұмсап жатты. Өз-өзіне қол жұмсады. Көпірде секіріп тұр. Өкінішті, иә. Сосын біздер енді алғашқы көмек менің баяндап, мен өзім уже көмек көрсету керек, шара қолдану керек. Әскери қызметкер болды, жанымда тоже өтіп баратыр екен. Бірлесіп, құтқарып, алып шықтық. Аман сау, медициналық көмек көрсеттік. Сондай жағдайлар болды. Сондай бір сәттерде дереу шешім қабылдау керек қой, сіздердің негізгі міндеттеріңіз, иә? Абдырап қалмай, қобалжымай, қорқынышты жеңіп, адам өмірін құтқаруға бару керексіздер. Ондай жағдайлар жаңағы Ерлан Амангелді айтып өтті, ондай жағдайлар көп болады бізде. Шаған күзететін су қоймасында жаңағыдай мысалы дейтін көне қыз балдар келіп секіріп кетеді, жаңағыдай секіру осы жақында болды. Ер адам жолдасымен ажырасып, соған ренжісіп, өз-өзіне қол жұмсап қойған ер адам. Жасы енді бірталай жасқа келген, 40-қа жақындық болған кісі. Сол кісіні секірейін деп жатқан жерінен біздің полиция қызметкерлері білдіртпей барып, аяғын ұстап, до конца секіртпей ұстап қалды. Сосын біздер сол алып, данныйларын жазып, мәліметтерін и арғата мына басқа полиция бөлімдеріне береміз уже олар. Ондай жағдайлар көп кездеседі. Көп кездеседі негізі, қазіргі жаздың уақытында әсіресе. Жалпы енді сіздің психолог ретінде сұрағым келіп тұр осы сәтте жалпы. Бұндай жағдайлардың көп болуының себебі не деп ойлайсыз? Мүмкін жақындарынан қолдау болмай ма? Мүмкін өзінің жанын түсінетін жанынан көрмей ме адамдар суицид жасау? Неге көбейіп бара жатыр? Ондай жағдай жаңа өз-өзіне қол жұмсау деген ол қазіргі уақытта аурудың бір түрі болып келеді. Себебі қазір адамдар өте бір мінездері нәзік. Бастарына түскен әр түрлі жағдайларды көтере алмайды, қайғыны көтере алмайды. Оның бір мысалы енді жақын адамның қолдау көрсетпеуі отбасындағы бірін-бірін түсінбеушіліктен туындайды. Осы жағдай өз-өзіне қол жұмсау негізі сондай жағдайлардан болып келеді. Енді шындығында әр сала мамандарының енді ойлау жүйесі де бір өзінің ішкі мәселелері де әртүрлі болады ғой жұмыстың қиындығына байланысты. Енді жалпы сіз осы аға инспектор психологсыз. Жалпы сіздің ұжымда осы полиция қызметкерлері көбінесе қандай мәселелер жөнінде айтады, ақыл сұрайды, кеңес сұрайды? Енді біздер жұмыс кезінде тұрғылықты мекенжайларын тексереміз. Қызметкерлердің отбасы мүшелеріне барып, жаңағы ата-аналарымен танысып, жолдастарымен, балаларымен олардың әлеуметтік материалдық жағдайларын қарап өтеміз. Взвод командирлерімен.
қызметке келгеннен кейін жаңағы баянат жазылады. Сол кезде олардың жаңағы тұрғылықты мекенжай тексеруге барған кезде олардың барлық кіммен қандай қарым-қатынаста екенін байқалып тұрады. Кіммен жаңағы агрессивті мінез-құлықта сөйлеседі, кіммен жаңағы байсалды, сыйлы қарым-қатынас барлығы жаңағы айқын көрінеді. Содан кейін егер мысалы жолдастарымен бір қиын жағдай болса, қызметкер келіп өз жағдайын айтады. Бізде жаңағы бір мәселе болып тұрады, соны қалай шешсем болады, мысалы қолымнан келгенше көмектесем. Әйел адам ретінде мысалы бірінші жаңағы психологтан бұрын жаңағы жолдасымен сөйлескеннен кейін онымен мысалы мен барған кезде бірге отырып емес, басқа бөлмеге барып сөйлесем ғой, жеке, иә, индивидуально болады оның бәрі. Сол кезде оның айтқандарын жолдасына айтып солай мәселелерді шешіп тұрамыз. Бірақ енді ондай көп болмайды. Отбасылық жаңағы мәселелер барлығы жақсы бізде. Отбасы мүшелерімен, ата-аналармен қарым-қатынастар. Бізде енді қызметкерлердің көбіне қабылдау деңгейі, есте сақтау қабілеттері төмендеп кеткен кезде келеді. Жеке жаңағы кеңе сұхбаттасуға. Ол кезде жаңағы қандай түрлі бір методикалар қолданамыз, әдістемелер, жаңа уақытына сандар жазып, барлығын жаңа жеке-жеке шешеміз. Көбіне есте сақтау мен қабылдау деңгейлері төмен болып кетеді қызметкерлер. Жаңа өздеріңізде баяндап жатырсыздар ғой, түрлі оқыс оқиғалар болып тұрады деп. Кейбір кезде енді тағдырға да балауға болады, кейде көмек қолыңды соза алмай қаласың. Кейде үлгермей қаласың. Сондай сәтте бір полиция қызметкеріне де бұл үлкен стресс болатын шығар, иә? Үлкен стресс болады, иә. Ондай жағдай кездескен болды ма сіздің? Ақыл сұраған осы байланысты. Әзірге болған жоқ. Бірақ енді оған әрқашан дайынмын. Жаңағы көмектесуге, қызметкерге. Егер бір стресстік жағдай болған жағдайда. Жақсы. Енді қазіргі қоғамда енді полиция қызметкеріне қызығатын жаңағы шен дейміз ғой, погонға қызығатын жастар шындығында көп қой. Енді сол жандар да бүгін қарап отырулары мүмкін сіздерге. Өздеріңіздің бір күндеріңізді суреттеп берсеңіздер, жалпы қалай басталады? Күніңіз басталғанда қандай дайындықпен келесіздер? Ең алдымен де қызметке келгенде алдымыздан да ешкім білмейді қандай күтіп тұрған. Бәріне дайын болу керек. Бәріміз дайын болуымыз керек. Ең алдымен тұрғанда отбасымен жақсы отырып көңілді көтеру. Моральный, психологический өз өзіңе қалай деді? Өз өзіңе қолдау көрсету керек. Қолдау көрсету керек. Егер біздер жұмысқа келгенде қандай білмейміз, қандай неден болатын, бәріне дайындалып келуіміз керек. Ең алдымен өзінің психологиялық дайындалу керек негізі қызметке. Абдырап қалмасшы ғой, әртүрлі оқыс оқиға болған кезде. Жақсы, сіз де айта отырыңыз. Өзіңіздің бір күніңізді суреттеңіз. Енді сіздікі ерекшеленетін шығар, енді психолог болғаннан кейін. Мен әрқашан жұмысқа жақсы көңіл күйде келем. Мысалы, даже мына кейде қызметкерлер айтады ғой, осы сен постоянно күліп жүреді екенсің, таңертең келе жатқанда жұмысқа деп. Себебі үйден жаңағы қандай мен жаңағы психологиялық ахуалды алып келем, соны өз жанында қызметкерлерге көрсетуім керек қой. Мен мысалы үйде жолдасыммен ұрсысып, төбелесіп келіп тұрмаймын ғой, былай айтқанда. Ондай жағдайлар енді орын алмайды. Үйдегі мәселе үйде қалады дейсіз ғой. Үйдегі мәселе, иә, үйде қалады. Да, кейде мен жолдасымды айтады, үйге бір қабағым тиіп келсем, таста кабинетке қалдырып кет. Бүкіл мінезіңді, жаңағы көңіл күйіңді үйге келгенде сен жаңағы жолдасымсың, қызымыздың анасысың, жаңағы үй шаруасы күтіп тұрады. Енді мен жаңағы форма бәрін шешіп келгенде мен уже үйге келгеннен кейін басқа адам болып келемін. Жұмысқа барғанда басқа. Мысалы үйде жолдасыма енді еркелесем де жұмыс уақытында ондай жоқ. Жұмыс кезінде әріптес ретінде, иә, көбіне өзіміздің жаңағы дистанциямызды білеміз. Өзімізге бас, біріншіден өзімізге бір түрлі көрінеді ғой, екеуміз бір-бірімізді көргенде жаңағы қарым қатынасымызды өзгертеміз үйдегімен, жұмыстағымен. Сол жұмысқа келгенде енді бәріне дайын болып келеміз. Осы жұмысқа келе жатқанда ойлап кетемін, бәрі тыныш болса екен, бәрі жақсы болса екен. Жұмысқа келгеннен кейін жанымыз тынышталады, бүкіл қызметкерлерді көргеннен кейін енді бәрі жақсы бізде деп. Жақсы.
сізде өз ойыңызды айта отырыңыз. Сонымен қатар енді жаңа Елизайыпты полиция қызметкерлері деп айтып жатырмыз ғой сіздерді. Жалпы сіздің отбасыңыз қалай қабылдады? Осы келіні де, осы полиция аға инспекторы деген кезде бір қуанған шығар, қолдаған шығар бір ауыздан. Иә, қолдады, қуанды да. Енді біздер отбасымыз осы ішкі істер органдарында жасат. Әкем зейнеткер тоже. Мен осы әкеме қарап, осы бәрімізде кішкентай болдық, бабонға қараймыз уже. Өзім жұмысқа орналасқаннан кейін, айтам ғой, естігеннен кейін қуанды, жақсы қабылдады. Әлі де мақтан тұтады. Әлі күнге дейін айтып тұрады дейсіз ғой. Айтып тұрады, иә. Жақсы, жақсы қарады. Өте жақсы. Енді өздерінің мерекеге орай тілектерінде жолдап жатқан көрермендер бар екен. Оқи кетейін. Құрметті ішкі істер органдарының ардагерлері, тәртіп сақшылары, ішкі істер органдарының қызметкерлері. Сіздерді 23 маусым Қазақстан полициясы күні мерекесімен құттықтаймын. Қоғамдық тәртіпті қалыптастыру, ел тыныштығын қорғау жолында қажырлы еңбектеріңізге сәттілік тілеймін. Әрдайым анттарыңызға адал болып, ел қорғаны деген атаққа абыройлы қызмет ете беріңіздер. Еліміз тыныш, халқымыз аман, бауырымыз бүтін, бірлігіміз бекем, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын деп осылай керемет тілегін жолдаған. Рахмет. Тамаша, тағы да тілектерін жолдап жатқан көрермен бар. Халқымыздың амандығын сақтау мен отанымыздың өркендеуіне үлес қосып жүрген жандарға бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Еңбектеріңіз әрқашан жемісті де табысты болғай. Мен Гүлназ ханым сияқты болғым келеді дейді. Бала кезімнен арманым осы салаға бару, осы ханым сияқты иығыма пагон таққым келеді деп осайша өзінің арманын да қоса кеткен екен. Енді Гүлназ ханым сияқты болғыңыз келсе, бойыңызда да Гүлназ ханымдағыдай қайсарлық болу керек. Сол кезде сізде арманыңызға қол жеткізесіз. Тамаша, тағы да тілектерін жолдап жатқан көрермендер бар екен. Оқи кетсем, қайырлы күн. Бүгінгі бағдарламаны пайдалана отырып, әртістерімді кәсіби мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Қызметтеріне табыс тілеймін. Тілек білдіруші теректі ауданы полиция бөлімінің бастығының кадр саясаты жөніндегі орынбасары полиция подполковнигі Қойшиев Ерболат Талғатұлы деп өзінің тілектестігін білдіріп жатыр. Тамаша. Енді тағы да өзінің сұрағын жолдаған көрермендер бар екен. Сәлеметсіз бе, мейрамдарыңыз құтты болсын, шын жүректен құттықтаймын. Сауалым бар, жұмысқа орналасу үшін қайда жолығуға болады деп сауал қойған екен. Жұмысқа өзіміздің мекен жайымыз Мәншөк Мәметова 34-1 мекен жайы деп сөйлесу болады. Толық мәліметті соңын болады. Енді полиция қызметкеріне орналасу үшін өзің әр талап бар бізде. Сол талапқа сәйкес келу керек қой. Талапқа сәйкес келу керек. Ең алдымен үміткердің бойы 1,70 м төмен болмау керек. Міндетті түрде, иә? Міндетті түрде ол. Білім деңгейін жаңа тексеретін мемлекеттік тестілеу бар, сертификаттан. Сонан өтіп келу керек. Үшінші бағдарлама бойынша. Сосын денсаулығына жарамдылығын анықтау керек. Жасы 35 жасқа дейінгілерді қабылданады. 18 жастан 35 жас аралығында. Ер азаматтарға әскери міндетін атқарған болу керек. Ямаса әскери міндеттен босатылған, яғни мына ақ билет дейді, 27 жасқа келгенде берілетін. Осына отбасында мысалы әкесі марқұм болып, асыраушы болмай алып, өзі асыраушысы болып қалған уақытта беріледі, сондай уақыттарда. Сосын мына әскери техникалық мектебін бітіргендер, 45-кенде оқу бар, соны бітіргендер, сол азаматтар келіп сөйлесуге болады. Білімі жоғары болу керек, мысалы арнаулы орта колледж бітіргендер, я болмаса 11 бітірген орта білімі толық орта білімді болу керек. Жақсы. Енді бүгінгі сұхбатты қорытындылап, тағы да көптеген көрермен өздерінің сауалдарын жолдап жатыр. Жалпы полиция қызметкері болу үшін енді осындай өзіне талаптары бар ғой қойылатын. Сонымен қатар қасиеттің де болуы маңызды ғой, шындығында бойдағы қасиет, жаңа батырлық, қайсарлық, ештеңеден қорықпау деген сынды. Сіздің көзқарастарыңызда полиция қызметкері болатын адамның бойында қандай құндылықтар, қандай қасиеттер болу керек? Ең алдымен полиция қызметкері болатын ер азаматтардың отанға деген сүйіспеншілігі, патриоттық сезімі болу керек ең алдымен, өз ойым. Жақсы. Тік мінезділік, қайсарлық. Әрқашан
сол қасиеттер болса, өзінің мақсатына жетуге болады. Жақсы. Батылдық болу керек. Отанға деген сүйіспеншілік, патриоттық сезім, қайратты айта берсек. Ер мінезді. Ер мінезді. Сосын шешім қабылдау болу керек. Тез шешім қабылдау қасиеті болу керек. Сосын жалпы бұл мамандыққа деген махаббат, ниетте керек. Өз жұмысын сүйу керек. Жақсы. Енді бүгінгі сұхбатты қорытындылап, өздеріңіздің жоспарларыңызбен де бөлісе отырсаңыз. Енді үлкен алда 23 маусым үлкен мерекелік шара өтпек қаламызда. Сол мерекені, сол концертті абыроймен атқару міндет шығар алда тұрған. Міндет ол. Енді айтады оны, ер заматқа жетеуіне өнерде аз дейді оған. Жаңа да біздің қоғамдық орынды, қоғамдық жерлерде біздер қамтамасыз етіп жүрсек те, бірақ сонда да өнер жағынан бөлу керек. Сол жаңа басында айтып кеткенде, бұйырса 23 маусым күні сағат 18:00 уже полиция департаментімен және мамандырған күзет қызмет басқармасының бірігімен үлкен концерттік шарасын өткіземіз. Сонда өз өнерлерімізді көрсетеміз. Өзім сол 2016 жылы осы біздің басқармада вокалдық аспаптар ансамблі құрылған болатын. Ол кісі қазір сол құрған адам қазір уақытта ардагер. Равил Хасанович деген ағамыз болды. Сол кісі қазір пенсионер ардагеріміз. Сол онда аспаптар ансамбльдері өнер көрсетеміз дейтін. Келіңіздер дейсіз ғой. Қош келдіңіздер, қараңыздар, тамашалаңыздар. Біздің полиция қызметкерлерінің қандай өнері бар екен, ертең халыққа ұсынатын боламыз. Полиция тек қана емес, полиция департаменттерінде бірталай қызметкерлер жақсы ән айтады. Басқа қырымыздан көрінеміз дейсіз ғой. Көрінеміз ертең. Бүткіл барлық жағынан көрсететін боламыз. Жақсы. Енді керемет айтулы мерекеге орай өздеріңіздің тілектеріңізді жолдап, бүгінгі хабарды қорытындылауға мүмкіндік бар. Өзіміздің төл мерекемізде барлық қызметкерлерге отбастарымызға денсаулық, ашық аспан, отанымыз, еліміз тыныш, аман болсын. Қазақстан полициясына 30 жыл төл мереке құтты болсын. Барша қазақстандықтарды құттықтаймын. Әр отбасыға амандық, береке. Құт береке әкесін. Қосу өтейін, құрметті әріптестерім, осы сіздердің төл мерекеміз құтты болсын. Дендеріңіз сау болып, отбасыларыңыз тек амандық болып, қызметте жоғары жетістікке жете беріңіздер. Алға қойылған мақсатты абыроймен бірге атқарайық. Еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын. Дендерің сау болып, тек осылай ақ жарқын көңіл күйімен жүре беріңіздер. Өте жақсы. Сіздерді де меншікті мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Алтын уақыттарыңызды бөліп, Күншуақ бағдарламасына келгендеріңізге алғыс, еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Рахмет. Құрметті көрермен, Күншуақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман, есен болыңыздар.